Бүгүн тагы бир даулуу иске нүктө коюлду. Нактырак айтсак, аңыз адамга үкүм чыкты. Алмалы аудандык соту Жарылкап Калыбайга 13 миллион теңге айыппул салып, көпчүлүк алдында кечирим суроого миндеттеди. Алайда адамзатка жасалган кастандыкты көрсөтүүгө умтулган әріптестеримиз соттун үкүмү менен мүлдө келишпейтиндерин жеткизди. Осымен 4-ші рет өтіп жатқан сот отырысына Гитлердің қандай тұлға екенін халыққа жария етемін деп басы дауға қалған Жарылқап Қалыбай да қорғаушысы да өз жеңістеріне сенімді болды. Әділдік орнайды, біздің бар ойымыз Гитлердің тарихтағы орнын көрсету ғана деген пікірлерін жарыса айтып жатты. Десе де Алмалы аудандық соты Жарылқап Қалыбайдың үстінен шағым түсірген Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің арызын бірлі жарым құп көрді. Жұлдыздар отбасы аңыз адам журналының бас редакторы Жарылқап Қалыбай және меншік иесі отбасы баспасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазақстан халқы алдында Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен ардагерлері алдында фашизмді насихаттаған үшін жариялы түрде кешірім сұраған міндеттесін. Кешірім Қазақстан Республикасының бұқара ақпарат құралдарында жариялансын. Жеңіс күні қарсаңында Жарылқап Қалыбайдың аңыз адам журналының кезекті санын Гитлерге арнауы халық арасында үлкен наразылық тудырған еді. Тіптен ардагерлер кеңесі мен Ауған соғысының 20 шақты ардагері журналды көпшілік алдында жыртып, өзектерін өртеген мәселелерін ортаға салған. Ішінде автордар бар, кейбіреулері жақсы жазылған, кейбіреулері сатқын. Жаңыз мына айтсақ, мына концлагерде қандай адамдар қандай қиыншылық көрді, қанша адам өлуі деген қандай, оны бір сүгіреті жоқ. Мына Гитлер ішінде балаларды жақсы көреді, сүгіретші деп оны мақтап жазылғанды. Мына бір бөліктен алсақ, мына статьяда ол бір статья былай жамандығы бұлай жоқ саған. Жаңыз мына бәрін біріктіріп, мына журналистке түрік дейді ғой, мына жасағаны бұл журналистіктің қулығы. Алайда Жарылқап Қалыбай бұл пікірмен келіспейді. Мақаланы оқыған адам 60 миллионнан астам адамның өліміне себепші болған Гитлерден жиренері анық дейді ол. Тіптен екі рет жүргізілген филологиялық сараптамада мәтін мазмұнынан фашизмді насихаттайтын ешқандай мағлұмат таппаған. Мынау сарапшыларға сот филологиялық сараптамасының сарапшылары айтқан, ешқандай да фашизмнің белгілері жоқ. Экстремистік актіге шақырудың белгілері жоқ. Ондай болатын болса, ол қай жерден жаңа фашизмді көріп отыр? Қай жерден оларға моральдық зиян келтіріп отырмыз? Бұл сот әділетсіз шешім, әділетсіз сот. Сонымен істі қараған судья журналдың бас редакторының үстінен шағымданған 13 адамның әрқайсына 1 миллион теңгеден жиыны 13 миллион теңге төлеуге міндеттеді. Сондай-ақ бұқаралық ақпарат құралдары арқылы көпшіліктен кешірім сұрауы тиіс. Десе де Жарылқап Қалыбай сот үкімімен келіспейтіндігін білдіріп, аудандық апелляциялық сотқа шағымданатындығын жеткізді. Айжан Шамшидин, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.